Бірнеше ай бойы Көкшетаудағы реабилитациялық орталыққа жөндеу жүргізген құрылысшылар жалақысын алмаған. Жұмыс беруші өткен жылдың қарашасынан бері құр уәдеге сендіріп келген. Жұмысшылар жалпы қарызының көлемі 2 миллион 800 мың теңгені құрады дейді. Мы полностью подключили электричество. Біз толығымен электр желісін тарттық. Сантехника, канализация, ауыз су жүйесін жабдықтадық. Толығымен ішкі әрлеу жұмысын жүргіздік. 5-ші және 3-ші қабаттарды аяқтап, 3-ші қабатты жөндеп бастадық. Жалпы көлемі 5 миллион теңгенің жұмысын істедік. 27-ші қарашада соңғы рет жала қалдық. Сонымен бітті. Сұрасақ, бір-біріне сілтейді. Жұмысшылар еңбек келісім шартының негізінде сотқа жүгінуге мүдделі. Құрылысшыларды жалдаған мердігер телефон қоңырауына жауап бермейді. Облыстық еңбек инспекциясы жұмысшыларға жалақы төлемеу жиі орын алатынын айтады. 2020 жылдың қорытындысы бойынша Ақмола облысы еңбек инспекциясы жөніндегі басқармасына жалақы бойынша 388 өтініш келіп түсті. Мемлекеттік еңбек инспекциялардың қабылданған шаралары негізінде барлық өтініштер қарастырылды. Бізге өтініш келіп түскен жағдайда азаматтардың осы еңбек шарты бойынша, жалақы бойынша біздің еңбек инспекторлары 30 күндік жұмыс күні ішінде тексеріледі, немесе 15 күндік жұмыс күні ішінде қарастырылады. Жалақының төленбеуіне себеп болатын басты мәселе еңбек келісім жартының жасалмауы. Еңбек инспекциясы басқармасының мамандары мұндай жағдай орын алмас үшін міндетті түрде барлық құжаттарды талап ету қажеттігін алға тартты. Ауғанбек Манарбеков, Аслан Абуталипов, Дархан Мүжібаев, Көкше ақпарат.